Kazakistan'da kant kat, barı kımbat. Nege? Şendiler bar deydi, jort jok deydi. Sonda dükkenlerde dürülüpken karapayım halk, erkenden sendelip jürme. Turaktandıru koru deyimiz, akımdıkterdiğin memorandumları deyimiz. Deytin dünye köba, al kımbatçılık kısparat. Армысыздар. Атамекен бизнес арнасында бриф түйін бағдарламасы студияда Нүреддин Бидосов. Бұл аптаны қазақстандықтар шарқырып қант іздеуден бастады. Ана бір танымал әндегідей тура. Анда барсам жоқ, мында барсам жоқ деп ала шапқын болған жұрт. Алдымен кеншілер қаласы Қарағанды дүкендері дүрлікті. Өткен демалыс күндері тауар бағасының қымбаттаған байқаған жұрт қантты жапа тармағай алып кеткен. Салдарынан сөрелер қаңғыра бос қалған. Құмшекер төңірегіндегі дүрбелең неден басталды? Жауаптылар не дейді? Көпшілікті алаңдатқан сан сауалдың жауабын әріптесім Айман Сағатай біліп келді. Сенбіден бері қант іздеп дүкен аралаған тұрғындардың қарасы қалың. Түрлі жүлдер алқылы қант қымбаттайды, тіпті бұл тауар енді келмейтінін түрлі қауесек таратты. Арада 2 күн өтсе де, дүрбелең әлі де болсын жалғасуда. Түсірілім тобымен бірге біз бас соққан ірі сауда жүлдерінің бірінде де қантты таппадық. Жеңілдікпен 333 теңге деген баға бар, алайда тауардың өзі жоқ болып шықты. Здесь так представо только сахар. Доллар поднялся, видите, все спрятали сахар, все ждут подорожания цены. Думаю, так магазины больше никак. Мысленны. А же это что это? Ади, комбатта тушу. Ал жауаптылардың сөзінше қант жеткілікті, қорда 500 тоннасы бар көрінеді. Одан бөлек Алматыдан қосымша тағы құмшекер күтілуде. Міне, ірі сауда орталығында сөрелерінде қант мүлдем жоқ, ал жергілікті билік болса, қант тұрақтандыру қорында бар деп сендіруде. Таңертең көтерме сауда жасайтындармен сөйлестік. Олардың сөзінше қазір олар барлық сауда орындарына тауарды жіберіп жатыр. Бүгінгі таңда 500 тонна қант қорда бар. Одан бөлек 10 вагон өңірімізге Алматыдан жақында жетеді. Ал 5 вагонның қаражаты алдағы уақытта төленеді. Ал түстен кейін дүкен сөрелері қантпен қайта толыға бастады. Бірақ бастапқы 375 теңге деген бағаны кездестірмедік. Кейбір дүкен иелері құмшекердің келісін тіпті 600 теңгеден саудалауда. Ал базарда 540-560 теңгеге қымбаттап кеткен. Айман Сағатай, Дмитрий Обыры, Атамекен бизнес арнасы, Қарағандыдан. Ал Қостанай облысында халық жиі тұтынатын азық-түлік бағасы тағы қымбаттай бастады. Өсімдік майы, сүт өнімдерінің құны 10-15%-ке өссе, қанттың келісі 500-700 теңге аралығында саудаланды. Оның өзі тапшы. Қаңтар оқиғасы кезіндегі бастамашыл топ өкілі Ғалымжан Шаяхметов осылай дейді. Айтуынша, бейбіт митингілерде уәдені үйіп төккен билік өкілдері соңғы уақытта үнсіз қалған. Ал Украинадағы қазіргі жағдайға байланысты азық түлік құны тіпті бақылаудан шығып, халықты қымбатшылық әбден қыспаққа алған. Шұғыл түрде тығырықтан шығарар батыл шешімдер қабылданбаса, жағдай күрделеніп кетеді дегенді алға тартады қоғам белсендісі. Келесі өзінің айтқан мәселесін, онда халық тағы да осындай шығады, ал келесі шықса мен мына бұл жай деп ойлаймын. Одан да жаман болуы мүмкін. Біз бірақ оған жеткізбеуіміз керек негізінде. Өйткені халықтың тыныштығы керек қой ол. Иә, қымбатшылық қысып бара жатқанын сейсенбі күнгі үкімет отырысында ұлттық банк төрағасы да мойындады. Аспандап кеткен жаһандық инфляция ішкі нарықты жалмап бара. Ғалымжан Пірматов оны тежеуге тырысқанымен шарықтаған бағаға тұсау жоқ дейді. Қымбатшылық барлық секторда байқалған. Қазірдің өзінде шарықтаған азық-түлік қарапайым халықтың қалтасын қағып барады. Ал күн сайын құбылатын бағаны бақылауда ұстауға жауаптылардың шамасы жетпей жатыр. Бұған себеп көп. Азық-түлік пен жанар жағармайға салынған мораторий аяқталса, жағдай одан бетер ушығуы мүмкін. Энергия, металл және ауыл шаруашылық өнімдері бағасының өсуіне байланысты жаһандық инфляция бұған дейін болжанған уақыттан да ұзақ мерзім болады. Және ішкі бағаларға қысым жасайды.
мораторийді алып тастағаннан кейін жанар-жағармай бағасының өсуіне жол бермеу керек. Ол үшін шамадан тыс делдалдықты жоя отырып, нарықтық баға белгілеуге және нарықтарды теңгерімді дамытуға жағдай жасау қажет. Елімізде күн сайын шарықтаған азық-түлік құнын тұрақтандыру үшін 8,6 миллиард теңге жұмсалған. Үкіметтегілер жұртты сабылтып қойған қанттың өзіне 300 миллион теңге төлепті. Бұл тек бір кәсіпорынға берілген қаржы. Соның арқасында елордадағы 22 сауда орнында шекер бағасы 320 теңгеге дейін түскен. Қазір әкімдіктер әлеуметтік маңызы бар тауарларды қатаң бақылауға алған. Ал бұл тізімге енбеген басқа өнімдерді кім қадағалайды? Шарықтаған бағаға кінәлі кім? Қаңтардағы қанды қақтығыстан есін енді жиған елді қымбатшылық кеп қос бүйірден қысты. Халық ең көп тұтынатын ішіп жемі соңғы 3 айда едәуір өскен. Бағада бұрынғыдан өзгерек. Оны шенділер де мойындап отыр. Басты мақсат азық-түлік тапшылығын болдырмау. Бүгінгі күнде біздің елімізде 1,380,000 тоннаға жуық әлеуметтік маңызы бар азық-түліктер бар. Соның ішінде оның 900 мың тоннасы бұл көкөніс және картоп дақылдары. Қазіргі кездегі қорлар белгілі бір уақыттан кейін бітіп қалады деген бұл қате тұжырым. Яғни азайған сайын ішкі нарықта алдын алынған келісімшарттар бойынша сол тауарлар орнына қойылып тұрады. Қазір барлық дүкен сөрелерінде ең қажетті деген нан, сүт, ет, жұмыртқа мен көкөністің түр-түрі толып тұр. Шенділерде қоймадағы азық-түлік жетерлік деп сендірді. Жағдайды бағамдауға тұрақтандыру қорларының біріне бардық. Қантқа қатысты дүрбелеңнің кесірінен оған сұраныс бірден 5 есеге артқан. Әдетте апта сайын 100 тоннаға толы бұл қоймада қазір 22 тонна ғана ақ шекер бар. Алайда бұның басты себебі сатып алушылардың көбі қалаға жетпей вагоннан бүкіл тауарларды алып кетуде. Вагон келді, қантты қабылдап жатырмыз. Осы қант бірден қазір заявкамен точкаға кетеді. Общий где-то 22 точка, сол жерде 320 теңгеден сатылады. Бір қолға 3 килограммдан, 5 килограммдан. Біз, например, аптасына бір заявка апарсақ, қазір күн сайын апарып тұрамыз. Елімізде қазір 90 мың тонна қант бар. Күн сайын қорды 4 сауд өз өнімімен толықтырып отырады. Оған қоса сырттан тағы 250 мың тонна алынбақ. Бұдан қант тапшылығының жоқ екенін анық байқауға болады. Олай болса баға не үшін шарықтады? Кінәрат кімнен деген сауалға депутаттар былай жауап берді. Үлкен компаниялар оны әдейі көтеріп отыр. Артық пайда табу үшін. Жалпы қантқа тапшылық жоқ елде. Сондықтан сол мәселелерге бізде неге біз уақытылы соны реттемейміз? Мына монополияға қарсы агенттік ол анау бүкіл жаңа өзінің жаңа шешімін шығарып, онымен айналсам дегенше 2 апта, 3 апта кетіп қалды. Сол кезде баға шарықтап кетеді. Монополияға қарсы агенттік болса, кінә халықтың өзінен дейді. Жоқ жерден байбаламға салған тұрғындар мәселені өз басына тілеп алған көрінеді. Мемлекеттің еш айыбы жоқ деген Серік Жұманғарин тұрғындардан қап-қап қанттасуды, доғаруды сұрады. Я не думаю, что елде қант болмай қалады деген сандырақ бос сөз. Бұл бағаны жасанды көтеру үшін адамдардың өздері ойлап тапқан мәселе. Агенттік қант зауыттарына көтерме саудагерлерге барды. Онда бағаның көтерілуін күткен саудагерлер қантты складта құр босқа ұстап тұрған. Олардың барлығы жазаланады. Ауыл шаруашылығы министрлігі болса, бағаны ауыздықтау үшін сырттан келетін қант өндірушілерді баж салығынан босатпақ. Онымен қоса қазірден көкөніс жеткізуге көршілермен келісімшарт жасасқан. Егер тапшылық туындаса, азық-түлік өнімдерінің экспортына да тыйым салуға дайын екендерін жеткізді. Бірақ мұндай қажеттілік әзірге жоқ дейді. Азат Қайырлыбекқызы, Виктор Жігерес, Атамекен бизнес арнасы. Шарықтаған бағаны өздеріңіз көрдіңіздер. Қымбатшылық қос бүйірден қысқанда Атырау мұнай өңдеу зауытының өрт қауіпсіздігіне жауапты мекеме қызметкерлері наразылыққа шықты. Талаптары тапқанымыз тамақтан артылмайды дейді. Олар азық-түлік бағасы күннен күнге шарықтағанымен жалақыларының бір көтерілмегеніне наразы. Жұрттың мәселесімен әріптесім Динара Жоламанқызы танысып келді. Бұл семсер өрт сөндіруші серіктестігінің қызметкерлері. Олар сырқаттанып қалса да компанияның бас ауырып балтыры сыздамайтын көрінеді. Яғни денсаулығына байланысты демалыстың ақысы төленбейді. Өрт сөндірушілердің айтуынша ұжым бір мекемеден келесіне өтіп жұмысшылардың жағдайы ақсап қалған. Мына новый организация ауысқанда бәрі бұрынғыша қалады дейді. Келімшірт ешқайда бұзылмайды. Еңбек демалыс аласыңдар, ештеңе өзгермейді дейді. Енді жылдың уже 3-1 квартал уже бітіп жатыр. Бізге еңбек демалысын берген жоқ. Сосын уже больничный төленбей жатыр. Бухгалтерия
көбінесе бір жылдың ішінде көбінесе көп айлар, мысалы бір жылда 12 ай ма, соның 8-9 айында зарплатаны қате есептейді. Өрт сөндірушілер қымбатшылық алқымынан алғанда айлығымыз шайлығымызға әзер жетеді дейді, бірақ жалақы өзгермеген, сол қалпы деп наразы. Әлеуметтік жағдайды да көріп отырсыздар, күннен күнге тамақ бәрі қымбатшылап отыр, доллар өсіп отыр дейді. Біздің зарплатамыз наурыз сізге жетіп отыр. Барлығымыз істейтін міндетіміз бір, жасайтын жұмысымыз бір, бірақ бір адам жоғары алады, бір адам төмен алады, бір адам одан да төмен алады. Екі договормен де жұмыс жасап кетеді кейде, бухгалтерияда ошибка жатқан кілең. Ал серіктестік басшылығы жұмысшылардың талабы негізсіз деп санайды. Келісімшартта не бар, соған сәйкес барлық жағдай жасалғанын айтады. Жалақылар 160 мың теңге дегенді алға тартып, оны көтермейтіндерін кесіп айтты. Зарплату повышать мы не будем, потому что елдегі төменгі жалақы 60-70 мың теңге аралығында. Сіздер орташа жалақыдан жоғары алып отырғандықтан айлықты көтермейміз. Келісімшартта қарастырылмағанда. Ал есепшілердің қателерін біз әлі анықтаймыз. Оны тексереміз. Ал еңбек демалысы мен денсаулығына байланысты төлемдерді алдағы уақытта реттеуге тырысамыз деген компанияны еңбек инспекциясының мамандары да өз бақылауына алмақ. Мәселенің анық-қанығына көз жеткізіп, бір шешім шығаратындарын айтты. Динара Жоламанқызы, Қанат Елеуов, Атамекен Бизнес, Атырау. Қымбатшылық тек Қазақстанда емес, әлем халқын алқымнан алған. Қазір Біріккен Ұлттар ұйымы келтірген сандарды сөйлетсем, бүгінде тойып, тамақ ішпей қиналып жүрген 7 миллион 600 мың адамның саны енді екі есе өсуі мүмкін. Биыл күнделікті тұтынатын өнімдердің бағасы тағы 22%-ға көтерілмек. Пандемиядан кейін шарықтаған инфляция онсыз да жағдайы қиын халықты титықтатқаны белгілі. Енді әлемдік нарықта бидай мен мұнайдың қымбаттауы жығылған үстіне жұдырық болғалы тұр. Ресей мен Украинаның бидайы барлық импорттың 30%-на тең. Олардың өнімін негізінен таяу шығыстағы елдер алатын. Енді осы аймақтағы сіңірі шыққан халықтың жағдайы тіптен қиындайын деп тұр. Сарапшылар рецессия болады, араб көктемі қайталануы мүмкін дейді. Оған негіз де жоқ емес. Биыл егін бітік шығады деу қиын. Тағы да құрғақшылық болады деген болжам бұған дейін жарияланған. Қайда барсаң да қорқыттың көрі деген осы болар бәлкім. Қансыз шай ішіп амалдармыз ау. Ал нансыз, етсіз, сұйық майсыз қалай болар екен? Жауабын таппақ түгілі ойлануға қорқынышты сұрақ. Бізде бәрі бар деп есеп беруден танбайтын шенділердің шынымен де бір ойлағандары бар шығар деп жұбатамыз өзімізді. Енді екі тәуліктен соң табалдырықтан аттайтын жаңа жылдарыңызбен құттықтап, мен өздеріңізбен қоштасамын. Жуанның жіңішкеріп, жіңішкенің үзілетін кезеңінен қан шай іздеп сандалмай, қиналмай өтіңіздер деген тілек біздікі. Эфирде келесі кездескенше, аман, сау болыңыздар.